Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен порционный десерттердің рецебімен бөлісетін боламын. Өте нәзік, өте дәмді, бір жегеннен ұнайды деген ойдамын. Ең алдымен ұнымызға қопсытқышпен какаомызды салып араластырып аламыз. Айранымызға краситель мен майды қосып араластырамыз және жұмыртқамыздың ағы сарысынан ажыратып, көтеріліп көпіргенше миксерлейтін боламыз. Жұмыртқамыздың ағы көтеріліп көпірді, енді қанттың көп бөлшегін жұмыртқаның ағына, аз бөлшегін жұмыртқаның сарысына салып, көтерілгенше миксерлейтін боламыз. Келесі қант пен жұмыртқаның сарысын араластырып, дайын болған жұмыртқаның ағына жұмыртқаның сарысын салып, миксерлейтін боламыз. Келесіде айран мен красителімізді қосып дайындап қойғанбыз, соны қосып миксерлейтін боламыз. Міне осындай түс шықты. Егер ойыңыздағыдай түс шықпаған болса, тағы да краситель қосуға болады. Үккіштің көмегімен ұнымызды өткізіп аламыз. (22 диаметрлі кальцияумыздың астына фольга төсеп біріктіріп шығамыз. Бисквитімізді салып, қызып тұрған пеште 180-200 градуста пісіріп аламыз. Міне бисквитіміз дайын болды. Енді оны осылай майдалап шығамыз. Келесі крем жасауға кірісеміз. Салқын сливкемізді миксердің көмегімен көпіргенше араластырамыз және сахарный пудрамызды салып, қоюланғанша миксерлейтін боламыз. Міне осындай қою болу қажет. Және творожный сырымызды салып, креміміз өзінің формасын ұстағанша миксерлейміз. Порционный десерттерді жинауға кірісеміз. Мен осындай майда стаканчиктерді қолдандым. Ең алдымен астына кремімізді салып шығамыз және оның үстіне үгітілген қамырды салып шығамыз және кондитерлік мешоктың көмегімен осылай кремді жағып шығамыз. Десертіміздің қанша қабат болатыны маңызды емес. Қаласаңыз 3 қабат, қаласаңыз 4 қабат қылсаңыздар болады. Ол сіздердің стакандарыңыздың биіктігіне байланысты. Бетіне 333 номерлі насадкамен әсемдеп шығамыз және ерітілген шоколадымызды қойып шығамыз. Сіздер талғамдарыңызға қарай басқаша әсемдесеңіздер де болады. Міне біздің порционный десерттеріміз дайын болды. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Егер видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, лайк басып тіркеліп кетіңіздер.